Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шымкентте қайырымды жандар қайырлы іс жасады. Халықаралық дүние руханият қоғамдық қоры сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндерге кезекті қаржылай көмегін көрсетті. Қайырымдылықты өздеріне міндет тұтқан жомарт жандар бұл жолы тұрмысы төмен, көмекке мұқтаж отбасылардың үйлеріне барып, олардың тұрмыс тіршілігімен арнайы танысып қайтқан. Олар аялы алақанға мұқтаж болған аналар мен көзінде мұңы бар сәбилердің жабырқау көңіліне жан жылуын ялатты. Енді көреміз да, бізге ләжі болғанша жағы квотаға түскенде жақсы болар еді. Себебі ақшалай істетуге жағдай жете бермейді ғой. Бес бала шаға болғаннан кейін. Бұл жанұяны тағдыр сыны бір емес, шыр айналдырған. Отағасы белгісіз аурудан бір қолынан айырылса, ол аз болғандай небәрі 2,5 жасар Үміт алдыңғы ми сауытының жарық ауруына шалдыққан. Бүлдіршіннің анасы бауыр еті баласының бірнеше рет пышаққа түсіп, тіпті Өзбекстан еліне де барып ота жасатқанын айтады. Алайда нәрестесін құлан таза ауруынан айықтыруды мақсат тұтқан қам көңіл ана тағы да шетелдік отаға жүгінуді көздеп отыр. Қайда болмасын аттап бассаң ақша қажет ететін қымбатшылық орнаған заманда дертке дауа бар, тек қаражат қол байлау дейді. Қанда кездері болды, тесті ұстағанда кездері болды. Кішкене жағым деген нерв істетсе жағымнан мұрнымдағы грыжасы іспете беретін еді, мен соны уайымдайтын едім. Тағы мұрнымнан жағымдегі осы врачтардың өздері тексергенде айтатын еді, жағы мұрнымнан сұйықтық ақ басымнан жағымдегі кішкене жағымдегі не болса сұйықтық ақса уже ол зиян деп сол үкілеп алақанымызға салып отырамыз қарап. Осыдан бірнеше ай бұрын ғана халықаралық дүние руханият қоғамдық қорына тіркеуге алынған бұл отбасын қайырымды жандар өздері іздеп келген. Мүгедектігіне төленетін жәрдемақымен ғана күн көріп отырған жанұяға қор өкілдігі қаржылай ғана емес, материалдық тұрғыда да көмек көрсетуде. Ұялғанынан бөтен адамға қақтан жаңдегі көмек несін созасын деп жоқ бар екен бұл қазіргі уақытта да жаңағы иманды көмектескісі келетін адамдар бар екен. Жүрегі ақ адамдар көбейе берсін, иманды адамдар көбейе берсін. Үлкен рахметімді айтамын. Әрқашанда жаңағы жолдар болсын. Халықаралық дүние руханият қоғамдық қорының жұмыс атқарып жатқанына 9 ай көлемінде уақыт болса да, сал ауруымен кезекте тұрған 68 бүлдіршіннің 42-сіне 10 миллион 850 мың теңге қаржылай көмек көрсеткен. Мұнда еріктілерден жасақталған арнайы топ науқас бүлдіршіндердің суреті жапсырылған қорапшалармен қоғамдық орындарды аралап, көпшілікті сауабы мол игі іске қолдау көрсетуге шақырады. Аталмыш мекеменің Түркістан облыстық филиалы директоры Назира Күлтебаеваның айтуынша, мұнда бас сұғатындардың басым көпшілігі зағип жандарды бағып отырған, табысы ішіп жемінен артылмайтын тұрмысы төмен отбасылар. Ал қайырымдылық қордың өзге қоғамдық мекемелерден айырмашылығы, мұнда кезек күткен науқас сәбилер емдік шараларға қажетті қаражатты жедел түрде ала алады дейді. Қайырымдылық қордың негізгі мақсаты еліміздің мүмкіндік шектеулі балаларға алименттік көмек көрсету болып табылады. Қазіргі таңда 68 бүлдіршін көмек алуда кезекте тұр. Бұдан бөлек 42 атанаға қаржылай көмек берілді. Статистика комитетінің мәліметінше, өткен жылы Қазақстанда церебральды сал ауруы диагнозы қойылған 19 мыңнан астам бала бар. Олар оңалту орталықтарында орын болмауының салдарынан кезек күтуге немесе шетелдік мамандарға жүгінуге мәжбүр. Осы орайда халықаралық дүние руханият қайырымдылық қоры көзінде мұңы бар науқас сәбилерге қуаныш сыйлау үшін еліміздің өзге де қалаларында өз жұмысын бастап кеткен. Мадина Байғызы, Нұркен Жалбеев, Нар Ньюс.